хабарымызды тікелей эфирде жалғастырамыз. Сіздермен бірге Мақпала Субайқызы. Парламент сенатының төрағасы Қасым Жомарт Тоқаев мемлекет басшысының тапсырмасы бойынша Мюнхен қауіпсіздік конференциясы қатысты. Танымал әлемдік саясаткерлер, сарапшылар мен қоғам қайраткерлері бас қосқан келелі форумда жаһандық және аймақтық қауіпсіздік мәселелері талқыланды. Таяу шығыс, Балқан мен Кавказда бейбітшілікті қамтамасыз ету мақсаты пікірсайыс тақырыбына арқау болды. Жекелеген сессиялар халықаралық сауда, қару-жарақты бақылау, климат өзгерістер мен кибертехнологияның қауіпсіздік жағдайына арналды. Конференцияда мемлекеттер мен үкіметтердің басшылары, парламенттер төрағалары, халықаралық ұйымдардың көшбасшылары, ықпалды сарапшылар сөз сөйледі. Шараға мемлекеттер мен үкіметтердің барлығы 600-ден астам делегат қатысты. Жастарды тұрғын үймен және жұмыспен қамту. Жастар жылында осы екі мәселеге басымдық беріледі. Жас отбасыларды қолдау, олардың әлеуметтік белсенділігін арттыру да күн тәртібінен түспек емес. Бұл туралы жастар саясатын жүзеге асыру тақырыбына арналған үкімет сағатында айтылды. Биыл жастар жылы аясында бірқатар ауқымды жобалары жүзеге асырылмақ. Мәселені жас кәсіпкер бағдарламасы бойынша жылына 100 мың жас оқытылады. Жас кәсіпкерлерге қосымша гранттар бөлінеді. Дипломмен ауылға бағдарламасы бойынша ауылдық елді мекендерге баратын мамандарға бір жолғы жәрдемақы мөлшерін 70 айлық есепті көрсеткіштен 100 айлық есепті көрсеткішке ұлғайту қарастырылады. Сонымен қатар жоғары оқу орындарында волонтерлік қызметпен белсенді түрде айналысатын студенттердің шәкіртақысын 30%-ке көтеру, жас ғалымдардың зерттеулеріне бөлінетін қаржыны 3 миллиард теңгеге ұлғайту қарастырылады. Еліміздің барлық жоғарғы оқу орындары мен колледждерін ашық университет платформасына қосу, сондай-ақ жас мамандар үшін ірі үш қалада кемінде 1000 жалға берілетін үй салу мәселесі де басты назарда болады. Осы жылы үлкен жол картасы қолға алынғанын жаңа естідіңіздер. Осы жол картасы аясында жастардың арасындағы ең өзекті деген мәселелерді шешу жолдарына байланысты бір қатар мемлекеттік бағдарламалар іске асады. Сол жобалар қазір әзірленуде. Міне осы өзекті мәселелер бүгін үкімет сағаты шеңберінде өзек болып отыр. Бұл мәселелер жаңағы жастардың тұрғын үймен қамтамасыз ету бағдарламасы, жастардың мынау жұмыссыздық мәселесі жастар арасындағы, сонымен қатар жастардың мынау кәсіпкерлікпен айналысуына байланысты. Міне осындай жаңағы бағдарламалар жобалары қаралды. Мәжіліс депутаттары мен министрлік өкілдерінің айтуынша, жастар саясатын жүзеге асыру жастар жылымен ғана шектеліп қалмайды. Бұл бағытта бірқатар маңызды қадамдар жасалады. Қарлығаш Қайыпбекова, Ербол Дайыров, хабар 24. Жастардың ұсыныстары биыл жүзеге асатын жобалардың барлығында ескерілетін болады. Осыған орай бүгін Қазақстан Коммунистік Халық партиясының өкілдері жастармен кездесу өткізді. Партияның Астана қалалық комитетінің бірінші хатшысы Нұрдәулет Оразхановтың айтуынша, қазір елімізде түрлі салаларға бағытталған жобалар қатары баршылық. Алайда оларды іске асыру барысында кемшін тұстар жиі анықталып жатады. Сол себепті тараптардың пікіріне ерекше назар аударған жөн. Дөңгелек үстелге қатысушылар жастарды жұмыспен әрі тұрғын үймен қамтамасыз ету, білім деңгейін арттыру мәселелеріне байланысты өз ойларын жеткізді. Жастар кішкене ойлау керек, мемлекет маған не береді дегеннен гөрі, мемлекетке мен не бере алам деген ойға келуіміз керек. Сондықтан да әрбір бір жердегі дөңгелек үстелдегі қатысып отырған жастардың ойы біз үшін маңызды. Қазіргі таңда біз жастардың ойларын біліп, қорытынды осы дөңгелек үстелдің қорытынды документін жасаймыз. Сонда жаңағы жастардың бүкіл ұсыныстарын қорытынды документке енгізіп, бізде жаңағы жоғары үкіметтік органдарға жібереміз. Былтыр мемлекеттік органдардың сайтына 143 миллионға жуық кибер шабуыл жасалды. Ұлттық ақпараттық технологиялар акционерлік қоғамы бұл соққыларға тойтарыс бере алған. Бұл туралы бүгін компания басшысы Әсет Тұрысов журналистерге мәлімдеді. Оның айтуынша, хакерлер көбіне шетелден шабуылдайды. Осындай кибер қауіпсіздікке төнетін қауіптерге дер кезінде жауап беру үшін Ұлттық қауіпсіздік комитетімен бірге ақпараттық қауіпсіздік жедел орталығы құрылмақ. Вопрос упрощения получения.
Центр призван не только мониторить и отслеживать. Ақпаратты қауіпсіздік жедел орталығы кибершабуылдарға төтеп беріп қана қоймай, сонымен бірге ол интернет ресурстарды қорғап, электронды үкімет пен мемлекеттік ақпараттық жүйелердің қауіпсіздігін қамтамасыз ету үшін талдауда жасайды. Бұл орталықты биыл іске қосуды жоспарлап отырмыз. Хабарымызды әлем жаңалықтарымен жалғастырсақ, Үндістанның Джамму және Кашмир штатында болған содырлармен қақтығыста 4 әскери қызметкер қаза тапты. Бұл туралы жергілікті полицияға сілтеме жасап, Hindustan Times басылымы хабарлады. Келтірілген ақпарларға сәйкес, Пулвама өңірінде атыс болған. Одан соң қарулы күштер сол аумақты қоршап, тінту жүргізген. Жергілікті тұрғындардан үйлерінен шықпау талап етілген. Еске сала кетейік, өткен бейсенбіде дәл осы елді мекенде жойқын жарылыс болып, 45 адам көз жұмған болатын. Шабуылды Даиш Эмухаммад лаңкестік ұйымы мойын алған еді. Америкалық президент Дональд Трамп Еуропа елдерін Ирак және Левант лаңкестік ұйымының 800 содырын қабылдауға шақырды. Бұлардың барлығы Сириядағы радикалдардың қатарына кіріп кеткен еуропалық азаматтар. Бұл туралы Ақ үй басшысы өзінің Твиттер парақшасында мәлімдеді. Оның айтуынша, әр мемлекет өз азаматын алып кетіп, жазаға тартуы керек. Олай болмаған жағдайда содырлар босандыққа жіберіледі. Сарапшылардың айтуынша, Сирия мен Иракқа батыс Еуропа, оның ішінде Ұлыбритания, Франция, Германия, Швеция, Бельгия елдерінен 6000-нан аса адам келген. Олардың қатарында содырлар мен олардың отбасылары да бар. Айта кетсек, өткен жылдың аяғында АҚШ Сириядағы Ирак және Левант лаңкестік ұйымын жеңген жариялаған еді. Жақын арада бұл елден америкалық әскерлер шығарылатын болады. Барселонада Каталония тәуелсіздігі жақтастарының жаппай ереуілі өтті. 100 мыңдаған тұрғын өткен аптада соты басталған каталондық сепаратистердің фотосын көтеріп, елді тәуелсіз етуді талап етті. Шеруге Каталония үкіметінің басшылары Ким Тора мен Роджер Торрентте қатысты. Жергілікті полицияның хабарлауынша акция бейбіт түрде өткен. Еске сала кетейік, 2017 жылдың 1 қазанында Каталонияда тәуелсіздік референдумын өткізген болатын ресми Мадрид бұл әрекетті заңсыз деп танып, парламент басшысы Карлос Пучдемон мен 12 саясаткерге қарсы қылмыстық іс қозғаған еді. Карлос Пучдемон Германияда қолға түсіп, елден шықпау туралы сенімхатқа қол қойған болатын. Иран өткен демалыс күндері тікелей эфирде отандық өндірістен шыққан Фатих сүңгуір қайығын таныстырды. Елдің оңтүстігіндегі порты қала Бендер Абаста өткен салтанатты шараға президент Хасан Рухани да қатысты. Фатих сүңгуір қайығының салмағы 600 тоннаны құрайды. Торпеда, теңіз минасы, қанатты зымыран сынды заманауи қару-жарақпен жасақталған. Су астынан жіберілген оқ су бетіндегі нысандарды дәл қадап көзін жоя алады. Субмарина 200 метр тереңдікке дейін төмен түсіп, сол деңгейде 5 аптаға дейін жұмыс істеуге қауқарлы. Австралия парламентінің компьютер желісіне жасалған кибершабуылдан 3 саяси партияның мәліметтері қолды болды. Бұл туралы елдің премьер-министрі Скотт Моррис мәлімдеді. Алаяқтар елдің либералды, либаристік және ұлттық партиялардың компьютер желісін зақымдаған. Хакерлер партияның ішкі ақпарлары мен қызметкерлері туралы мәліметті алып үлгеруі мүмкін. Әзірге тергеу амалдары жалғасып жатыр. Австралияның қауіпсіздік бойынша ұлттық агенттігі қылмыскерлердің аты жөнін анықтауда. Ұлттық киберқауіпсіздік бойынша агенттіктің мамандары бұл шабуылдың әдейі ұйымдастырылғанын айтады. Яғни тек бір хакер емес, бүтін бір шетелдік мемлекет осындай кибершабуыл жасауы мүмкін. Британдық FlyBMI әуе компаниясы банкротқа ұшыраған жарелады. Оған жанармай бағасын қымбаттау мен біркен корольдіктің Еуроодақтан шығуы себеп болған. Салдарынан 1,5 мың жолаушы жолда қалып, басқа компанияға жүгінуге тура келді. Сарапшылардың айтуынша, Brexit нәтижесінде барлық әуе компаниялар FlyBMI-дың күйін кешуі мүмкін. Өйткені Еуропалық одақтан Ұлыбритания шыққан соң атмосфераға шығарылатын зиянды заттарды есепке алудың еуропалық механизмі есептеледі. Яғни Еуропа елдері арасында қатынау қымбатқа түседі деген сөз.
Венесуэладағы әлеметті көмекті таратуға 600 мың адам қатысады. Бұл туралы оппозиция басшысы Хуан Гуайдо мәлімдеді. Оның айтуынша, еріктілер шекарадан азық-түлік пен дәр-дәрмекті күтіп алып, мұқтаж адамдарға жеткізеді. Гуайдо сондай-ақ тұрғындарды әлеметті көмекті қолдауға арналған акцияға шығуға шақырды. Ел әскерлерінен, кеденнен азық-түлігі бар жүк көліктерін бөгетсіз өткізуді сұрады. Айта кетейік, оппозиция басшысының мәлімдеуінше шетелдік көмек Венесуэлаға 23 ақпан күні келеді. Гуайдо билік өкілдері бұл үдеріске кедергі келтіруі мүмкін дейді. Президент Николас Мадуро болса халықты әлеметтік көмектен бас тартуға шақырды. Ресми Каракстың мәлімдемесіне қарамастан, Колумбияның шекарадағы Кукуту қаласында Венесуэла тұрғындарына арналған әлеметтік орталық ашылды. Ливанда Біріккен ұлттар ұйымының бітімгершілік әскері құрамында қызмет етіп жүрген қазақстандық бітімгерлері жақын арада алмастырады. 120 сарбазымыз бен офицеріміз бірнеше ай бойы үндістандық серттестермен бірге таяу шығыста өз міндетін атқарып жүр. Қазақстандық бітімгерлер алғаш рет шетел батальоны құрамында қызмет етуде. Қазан айында Ливанға келген жауынгерлеріміз жақын арада отанына қайтады, ал оларды 120 қазақстандық сарбаз ауыстырады. Ливандағы бітімгерлік міндет атқарудағы ынтымақтастық үшін Қазақстанға өте ризамыз. Тұңғыш рет үндістандық және қазақстандық бітімгерлер Біріккен ұлттар ұйымының маңызды жобасында бірге қызмет атқарды. Болашақта да Қазақстанмен бірлесіп өзге жобаларға қатысуға үміттіміз. Кәсіпкерлікті қолдау жылы деп жарияланса да, өңірдегі өндіріс ошақтары жергілікті билік тарапынан демеу сезінбей отыр дейді. Сыр бойлық кәсіпкер Қайрат Бердібаев. Қармақшы аудандық индустриалды аймағына темір балқыту цехын салған ол, электр энергиясы жеткізілмегендіктен, 2 жылдан бері өнім шығаруды бастай алмай жүрген айтып, арна редакциясына хабарласқан еді. Темір өндірісіне тұсау болған тосқауыл төңірегінде тілшіміз ізденіп көрді. Электр тоғы болғанда қазір мұнда тіршілік қайнап жатуы тиіс еді деп бастады әңгімесін қармақшылық кәсіпкер. 121 миллион теңгеге инфрақұрылымы толық жеткізілді делінген индустриалды аймаққа 4 жыл бұрын қазық қаққан Қайрат Бердібаев өндірістік нысан әлі қаңырап тұрғанын қынжылыспен жеткізді. Темір балқытып шеге бұранда арматура шығаратын қондырғыларда 2 жылдан бері қаңтарулы тұр. Электр қуатының тартылмауынан өндіріс тұралап шығынға батқанын айтады. Осы завордың өзіне мен 20-30 миллиондай ақша жұмсадым. Енді оборудованың өзіне 50 миллиондай ақша жұмсадым. Қарауымның өзіне қазір 3 жылда мен 3,5 миллион ақша жұмсап отырмын. Кеше керек маған 13 миллионға енді керек тоғынды ала аласың деп маған сметасын беріп отыр. А оған мен 13 миллион төлейтін менде ондай қаражат жоқ. Аумағы 15 гектарды құрайтын өндірістік аймаққа жол, су, жарық жеткізілген, бірақ темір өнімдерін шығару цехының иесі электр тоғына деген қажеттілікті жыл сайын арттырып отыр дейді энергетиктер. 2017 жылы бұл кісі әдепкі қоршау жұмыстар және зданияны жөндеу жұмыстарына 30 киловаттық техникалық шарт алған. Оған сәйкес біз сүріп бердік. 2018 жылы жаз айында, июнь айында 150 киловатт сұраған, оған да берген техникалық шарт. Енді қазір декабр айында 500 киловаттқа сұрап отыр. Бұған сапас электр энергиясын беруге болмайды. Бұл электр жаңа қондырғылары шыдамайтын болғандықтан не құрлым өзіне өз алдына қосалқы станса қоюға шарт бергенбіз техникалық шарт. 500 киловатт бөлек біз электр желісін жүргізуіміз үшін мына жерде РП бар бізде. Кемдігінде 1 километр 10 киловатт электр желісін өткіземіз. Өз алдына бөлек 630 киловаттық трансформатор қойып беруіміз керек. Оған құрағанда бюджеттен 18-20 миллион теңге көлемінде қаражат шығады. Біз оған қашып тұрған жоқ істеп береміз, бірақ қандай өнім дайындайсыз, неше жұмыс орнын қамтамасыз етесіз, алатын шикізат көзіңіздің дайындап жатқан жобасы дәлелді болу керек. Нысанның өндірістік қуаты жоғарылығындықтан ол шағын және орта кәсіпкерлік субъектісі саналмайды. Сондықтан бизнес жоба қайта жасалуы тиіс дейді сала мамандары. Арызданушының өтініші энергетикалық сұранысы мен техникалық мүмкіндіктер аудандық әкімдік пен кәсіпкерлер палатасында жан-жақты сараланды. Бизнес жоспарын дайындауға әзірміз. Сонымен қатар осы бизнес жоспарды, бизнес жобаны сүймелеп, содан кейін өндірілген өнімді
өткізуге дейін көмектесуге әзірміз. Осылайша кәсіпкерлік кедергісі жойылды. Жақын күндері бизнес жобасы даяр болса, тоқтартылады. Жарық келсе, шаң басқан қондырғылар қозғалып, өндіріс жанданып сала бермек. Ал біз өз тарапымыздан нысанның іске қосылуын Хабар 24 арнасынан тікелей эфирде көрсетуді жоспарлап отырмыз. Қамбар Бекенов, Қанат Еңсебай, Руслан Айтмамбетов, Қызылорда облысы, Хабар 24. Атырауда бұралқы иттер проблемаға айналды. Қаланың шеткі аудандары мен саяжайларда тобымен жүрген иттердің көптігі соншалық. Жергілікті билік арнайы қаржы бөліп оларды жоюды жүйелі жолға қойған. Айталық былтыр мұнайлы өңірде 12 мыңнан астам бұралқы ит мысықтардың көзі жойылса, биыл 2,5 мыңы атылып талайда. Бұл амалсыздықтан қолға алынып отырған шара. Адамға адал берілген мақұлықтар мәселесін шешудің өзге жолы бар ма? Тақырыпты осы өңірдегі тілшіміз Арсанбек Кенже тарқатады. Бұл алуан түсті түрлі тұқымды жүзге тарта иттің мекені. Дегенмен мұнда абалақтардың тұқымы өсуенбейді. Амалсыздың күннен уақытша баспана табады. Мұнда түрлі-түрлі иттерге, жарақат алған иттерге, ол ұжық болған, ана атушылар атқан иттер бар, жарақат алған. Олар енді тілі жоқ айта алмайды. Өздері қалай қиналып отырған, қай жер ауырып отырған, соны біздер жайлап алып, енді адам етпейміз енді, бірақ та жақсы етіп, түрлі-түрлі жақсы иттерге келгенмен бәрін тәрбиелеп, жақсы етіп, сосын адамдарға тапсырамыз. Қала шетіндегі бұрынғы өндірістік базаны мекендеген төрт аяқтылардың әрқайсысының өзіндік тағдыры бар. Ене сатылған күшіктер, қожасы саяжайға қалдырған ересек иттер бәрі-бәрі осындағы жүрегі жұмсақ жандардың қамқорлығында. Бұл тұрақтағы иттері ең аяулысы да ірісі де осы аю атты төбет. Бұның денесінің зорлығы және ұйқышылдығына бола осылай атаған болу керек. Жасы шамамен жас жарымда дейді мұндағы мамандар. Бұл әзірге қожасы болмағандықтан қостараны амалсыздан қоныс етіп отыр. Осынша итті бағып күту де оңай емес. Дегенмен тірлік иесіне жандары ашыған он ерікті қиында қызықты істі қабақшытпай атқаруда. Рас, шығын көп. Базаны жалдауға кететін ай сайынғы 50 мың теңгені айтпағанда оларға тамақ табу, ауруларды емдеу қыруар қаржыны қажет етеді. Сол себепті еріктер қалалық әкімдікке өтініш білдірген. Биыл осы өзекті проблема өз шешімін табады, дейді билік басындағылар. Волонтерлардың стерилизация, мынау енді қазақша айтқанда бұл піштіру мәселесі. Иә, бұған енді осы жақындағы осы наурыз айының басындағы мәслихатта осы мәселе қаралатын болады. Стерилизация мәселесі, ақша мәселесі, осы сонан кейін енді бұлардың енді тағы сұрап отқан жер мәселесі, мына питомникқа. Иә, бұл мәселеде қазір жақындарда аукцион болады. Сонда мәселе өзі нақты шешімін табады деп ойлаймыз. Иә, былтыр қалалық әкімдік бұралқы ит мысықтар жоюға 27 миллион теңге шығындапты. Биыл да сонша сома қаралған. Бұл қаражат қарғы бауырларды атуға және мүрделерді арнайы орындарға өртеуге жұмсалады. Ал егер оларға пана болатын орын ашылса, шығын анағұрлым аз болмақ. Арыстанбек Кенже, Темір Нұрсұлтанғазиев, Жандос Рахматуллин, Хабар 24, Атырау. Алматы облысының Сарқан ауданында шаңғы базасы ашылды. Енді тау шаңғысы спортын сүйетін жергілікті тұрғындар Текелінің тауы мен аудан орталығынан 500 шақырым жердегі шымбұлаққа сабылмайды. Қала іргесіндегі жаңадан ашылған осы базаға келіп, шанамен сырғанап, шаңғы теуіп, балалардың қысқы спорт түрлеріне баулуға мүмкіндік алып отыр. Қазақтың қара домалақтары спортқа өте бейімді келетінін ескерсек, болашақта бұл өңірден олимпиада, әлем чемпиондары шығуы да бек мүмкін. Тау шаңғысы базасына қажетті қондырғылар мен құрал жабдықтардың барлығы Швейцариядан әкелінген. Таудың етегінде үйрек ұшып айдынына қаз қонған тамаша көл де бар. Болашақта бұл жерде қысы жазы жұмыс істейтін демалыс орны салынатын болады. Құрметті көрермендер, әзірге айтарымыз осы. Келесі сағаттарда қайта жүздескенше.